Мынау ма Кайдың үйі? Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Бирухат Kz, және де бұл Ниндзягоның жаңа видеосы, жаңа бөлімі. Және, достар, мен Кайға келдім, қарабас сүйекті айту үшін. Так, мынау дық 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 дық. Кай, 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 сен ба? Адреспен. Саламатсыз. О, Ллойд, қалайсың? Ja, жақсы, жақсы, жақсы. Мына әрең дегенде келдім ше. Не болды, қандай жаңалықтар? Жақсы енді. Сендер Коул екеуің басқа қалада күресіп жүредіңдер ғой. Күресіп жүрміз. Қарабас сүйек. Үйге кірейін, иә? Кір. Не, қарабас сүйек келді қайтадан. Қарабас сүйек дегенді кім екенін білмейтін шығарсың. Кім ол? Кім? Колды алып кеткен жоқ па? Сол кезде оны қарабас сүйек алып кеткен екен. Қарабас сүйектің 5 сарбазы бар. Біз уже Колмен біреуін өлтірдік. Иә, содан тағы. Мүйізді Титаник дегенді 4 сарбазы қалды. Содан кейін қарабас сүйек өзі шығуы мүмкін, білмеймін мен. Пока что ли. Сол енді, мына үйде өмір сүремін ғой, иә? Иә, иә, сен алдына келетініңді біліп, мен мына көрші жерге саған бөлме дайындап қойдым. Офигеть! Мына үй маған ба? Иә. Достар, наковальня бар, полностью бәрі маған. Достар, және де мен өзімнің бронямды алып кеттім. Ллойдтың күші! Кабочка, кабочка, кабочка сосын. Так. Ну, давай енді жаңағы тағы да мына жерде басқа не бар? Ну, осы төбеде көршілер. Ох, айфонымды алуды ұмытып кетіппін ғой. Ах. Ой. Ничего. Жақсы. Енді осы жерде енді пока өмір сүре тұр. Иә, иә, өмір сүремін ғой. Так, мә, қалтамнан түс. А, қалтамнан түспепті ғой. Бәсе, неден қаққа кетті? Айфон 10 мына жақта екен ғой. Енді рахмет саған. Иә, бопты. Айфон сындырған жоқсың ғой, иә, точно. Жоқ, жоқ, жоқ. Көрсет. Міне. Молодец, красавчик. Красавчик. Ну, рахмет саған, мә. Қай Пока сенен? Мен сыртта боламын, егер бір шыққың келсе. Айтпақшы, жаңа сенің келген мақсатың қандай еді? Сол қарабас сүйекті айту үшін, сосын тағы да мына қалада да бандиттер жүр деп бандиттер жүр. Өр. Не болды? Воздушный, қарашы, ана жерде модераторлар жүр, көріп тұрсың ба? Мародерлар, көрдің ба? Ана воздушный шарға қарасайшы, мен жаққа тұрған, көрдің ба? Иә, иә. Сол жаққа бару керек, тез, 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 тез. Бандиттер. Дайынсың ба? Как старые добрые времена, да? Иә, солай. Орысша айтпашы енді. Орысша құтырып кететін бар да сенің, ше? Так, хавать золотой яблоконы. Иә? Да. Мен оны үйде Да, да демеймін ше, үйде кәдімгі. тастап кеттім. Нені? Аптечканы. Вот жемейсің. Мә, ұсташы екеуін. Қақта, бер. Зачарованный яблоко. Екеуін берем. О, мен өзімнің огонь күшімді де ұмытып кеттім. Бәрі ұмытшақсың ғой енді сен. Ничего. Ничего, мен бірақ Вот жүр, кеттік, тез, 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 тез. Бірақ оған тоқта, қалай көтерілеміз? Мен көтерілемін. Блок Ал бар ма мен ше? сенде? Сен ше? Сен көтерілмейсің. Блокты үйде тастап кеттім. Е? Сен ұмытшақсың ғой, сен бәрін ұмытасың. Қақта воздушный шар? А, Әне. Мына үшінші уровеньдегі бандиттер жоқ болғаны жақсы болды хотя бы. Так, кеттік ал. Ешкім секірген жоқ қой, ә? Иә. Так, дайынсың ба? Фух, кеттік ал. Бірінші секіріп үлгеруім керек. Көр. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Жоқ. Қаққа түстім. Әне. Фух, болды, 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 болды. Енді, саған ендір жемшік лақтырамын, соған түсесің, иә? Иә. Давай, дайынсың ба? Иә. Тағып ал, 15 штугін. Иә. Мен сияқты түсуім керек қазір. Ах, болды. Так, так, болды, түстік. Енді қажамыз ба жерді? Білмеймін. Тоқта. Қазайын ба? Аккуратно бару керек. Тоқта, мен сен қазасың, ал мен бірінші түсем. Кетші, мықты шығарсың, мен түсем. Мен түсем, как? Так, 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 дайынсың ғой. Е, мынау не болды? Білмеймін. Я, бұл. Я, бешеный! Сарбаз ғой. Болды ма? Мынау сол ма? Сол шығар. Не, табличкада сол болып көрінеді. Қарабас сүйектің сарбазы, бірақ та какой-то лох болды. Так, әрине түсіп. Түс. Банзай! Банзай, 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 банзай! Давай, давай, ұрамыз, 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 ұрамыз. Давай, давай, ұрсайшы, ұрсайшы. Тік, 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 мә, мә, мә. А! Ей. Әне! Мә, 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 Бұл новый жаңа түрі ма? Иә. Жаңа түр шықты. Пацан. Оху. Пацан. Өлді. Ух, өлді. Қарабас сүйектің жаңа боец шықты ғой, ә? Так. Енді бірақ та қиындай бастады бандиттер. Бұл қалада да бандиттер бар ма не? Бандит бар, біз бар жерде бар ғой. Біздің соңымыздан жүр. Айтпақшы, Кол қайда? Кол ма, Кол. Кол. Енді Кол деген супермаркетке кеткенде мен саған бірге кетеміз деп едік қой саған ше? Иә. Колмен бірге. Бірақ та мен оның артынан жүргеннен кейін, ол мен артынан келем дегеннен кейін ше, мен саған кетіп қалғам да. Сосын оны машинаның сыртынан, қаланың сыртында күткенмін ғой. Иә. Содан кейін карантинде жауып жіберді қаланы. Үлгермей қалды ма не? Үлгермей қалды шығып. Сол ғой. Енді сол да, енді пока істейтін не бар? Қаланы көрсетесің ба? Қаланы. Бандиттер бар ма көрейік та? Көрейік, көрейік, давай. Енді қаланы көрсетсейші маған. Иә? Кеттік. Жүр, кеттік онда. А? Бандит? Бандиттер. Бандиттер? Кеттік. Та, ла, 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 қабыл етеміз аптечканы. Белгілендер ал, тварлар. Мә, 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 мә. Мародерлар таза. Олар өте көп. А, та, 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 Көп та, болғаны та, та, одан да та, та, керемет. та, та, та. Мә, мына демалысты мен точно ұмытпаймын енді. Да. Та, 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 та. Нарко. Так. Ай, сен аптечка қалды ма, Кай? Жоқ, екеуін де жеп тастадым. Артыңда. Өлтіре салшы мынаны. Лошок. Мына бандиттер қақтан шығады? Мына бізді күтіп тұрмай. Әне, ана жерде тағы да бар. Балбестар. Парни, қырылуға дайынсыңдар ма? Біз сендерді күтіп тұрмыз. На, бір, бір, камчика, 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 давай, давай. Камчика болайық, камчика, камчика. Арта, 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 арта. Иә. Мә, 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 мә. Мына жерде тағы біреу бар екен. Мә, тиме, братаныма. Братаныма. Да. Көп қой олар. Тыңда, аптечка, аптечка, аптечка. Хавать ету керек. Ух, үлгердім, үлгердім. Так, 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 саған да беремін, иә? Артыңда, артыңда, артыңда. Пошел вон. Қақтасың ба? Саған көптеу берейінші. Екеуін сразу жеп қойдың ғой. Мә, мынау саған жетеді. Вот. Қанша? Менде ма? Иә. Супер зачарованный яблоко. Көп па мыналар? Қақта жүр өзі? Сен маған берген жоқсың. Бердім. А, мына жақта екеуі жүр. Біреу торговать еткісі келіп тұр ма? Білмеймін мен. Ойнап жатыр мына екі балбес. Ай, ши, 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 ши. Так, бастаймыз. Не? Ақ, жаңа ше ауыр қырылыс болды, иә? Не? Ақшалар ұрламаған екен, сонда ақшаларын қаққа тыққан. Ау. Бірақ та бандиттер мен қарабас сүйек бірге болса ше? Қалай ойлайсың? Онда Кол шақырамыз. Кол шақырамыз, Зейн шақырамыз. Братандарым шақырып келеміз. Зейн, біз Зейнді әлі тапқан жоқпыз ғой. Зейн тапқан жоқпыз, Ол тірі ма? Өлі ма? Оны ешкім білмейді. Зейн бір мың тоғыз жүз тоқсан жетінші жылы дүниеге келіп, бір мың тоғыз жүз тоқсан тоғызыншы жылы өліп кетті. Не, екі ақ жыл өмір сүрді ма енді? Бөпе болып өліп кеткен ғой сол. Авариядан. Иә. Так, енді не істейміз? Үйге Қара, кірейік. мен через забор секіре аламын. Қақта. Вот. Енді үйімді қарап көрейін мен ше, нормально. Соседкалардың үйі қандай екен, көріп қайтайық, иә? Қой, олар соседкалар қазір жоқ шығар. Соседкалар, соседка. Ош, бомждар. Түрлерін қара үйлерінің. Ох, бомж десе бомж екен ғой, мыналар нормально? Керемет өмір сүріп жатыр. Өмірі күшті екен мыналардың. Батюшка. Так, болды. Айфон, так. Болды енді. Үйіңе бара бер, ә? Не? Болды, бара бер. Түк, түк. Болды, бара берші. О, қалайсың? О, болды, кетші. Так, достар, қазір ше мен Кайды алдайтын боламын, ол үйінде өзінің. Сосын мен бандит 4 деген номерді аламын да, міне, қазір жазып жіберейін. Болды, бандит 4 деген номер менде. Қазір сонымен звондаймын, бандиттің дауысымен. Содан кейін ол сеніп қалуы мүмкін. Так, звондаймыз, так. Енді күтейік. Алло? Мен бандитпін. Сенің бауырыңның қақта екенін білемін. Кім? Қайсы бауырым? Зейн. Ол 2 жасында өліп кеткен. Сен оны ол өтірік. Сонда ол қайда? Онда прикол ғой. Ей. Сеніп қалдың. Сенде. Сеніп қалдың. Сеніп қалдың. Так, енді карантин болғаннан кейін ауырып қалуым мүмкін. Үйде отырайық. Иә, тып-тыныш. Айтпақ, сенің маскаң қайда? Маскам? Қаяқтағы маскам? Ох, сынып кетті ғой маскам. Маска сынбайды, үзіледі ғой. Жыртылып қалды. Ал, достар, бұл видео ұнаса, сіз лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, комментарияға Бізге подписаться, подписать, арнаға тіркеліп кетіңіздер енді. Бізге қазір арнаға тіркелу өте маңызды, достар, өтінемін. Біз осы кезде, достар, Самурай Кезетті осып кеттік, сондықтан осы видеоға лайк басып, подпискаларыңызды тоқтатпаңыздар. Ал Және сіздермен комментарияда жазып отырыңыздар. Иә. Ал, достар, сіздермен болған мен, Бирухак Лойд және де Кай. Сау болыңыздар.